Ал бұл фейк емес. Ел ішінде індет таралмасын деп тұрғындарды үйінен шықпауға үгіттеп жатқанда біреулер бостандыққа шығып жатыр. Бүгін бір топ белсенділер абақтыдан босаған Мұхтар Жәкішевті түрменің қақпасынан қарсы алды. Қазатым Өнергәсіп ұлттық компаниясының бұрынғы басшысы 2009 жылы мамырда ұсталған болатын. Ол жемқорлық үшін 14 жылға сотталған еді. 2018 жылдың қарашасында Жәкішев Семейдің нөмірі 2-ші сотына да шартты түрде мерзімінен бұрын босату туралы өтініш берген. Шарт бойынша мерзімінен бұрын босап шығу үшін жаза мерзімнің 3-2 бөлігін өтеуі тиіс болған. Ол алып компания қорынан 99,6 миллиард теңге ұрлады деп айыпталған еді.